Барлықтарыңызға сәлем достар. Бүгін қызметші сериалымыздың 5-ші бөлімі. Ал бұл соңғы бөлімі. Және де шоуға екеумізге тіркеліп лайк басып кеттіңіздер. Ал біз бастаймыз. 1, 2, 3 бастаймыз. Кеттік. Дұрыстап сыпырсай. Қалай сыпырасың өзі? Әкеш, бұлай сыпырасың. Нормально сыпырсай, міне. Бұлай сыпырасың. Мә, өзің жаса, мен жасамақпын. Сен неге менен жала жабасың? Мен мұрзан шайына тұз қосқан жоқпын ғой. Өтірік айтпасай. Ит топас. Давай, жу. Нервыма тимей. Ханым мырза, келіңіздер тамаққа. Тамақ дайын болды. Күшті істеп қойсын ғой. Иә, енді менің ісім ғой. Мынандай тәтті пісіріп қойыпсың ғой. Мынаның ішінде шоколад бар сияқты. Мәссаған. Ал сіздерге ас болсын, сіздерге шай құйып берем. Отырыңыздар. Мырзанікі. Сіздікі. Ал бәріңізге ас болсын. Рахмет. Сен дұрыстап сүртсең маны. Дұрыстап жусай. Міне мырза жуып жатырмын. Бір жерді істемей, басқа жерді істемейсің ба? Адам нервісін қоздырмай. Ит топас. Мырза, мен сіздің шайыңызға тұз қосқан жоқпын. Аналар өтірік айтады. Мен қоспадым, шынымды айтам. Жолзай, сен қуасың ба? Или топас болып қалдың ба? Мен әйелімнің және ана қызметшінің сөзіне сенем ба? Или сенің сөзіне сенем ба? Значит, сен шайды қосын, значит, сен қосын шайды. Бұл не деген бассыздық өзі? Енді бұндай қайталанса, жұмыстан шығарып жіберем. Тіпті айлығын да азайтып тастаймыз. Рахмет, мырзам, бірақ мен қоспадым. Жапшы аузыңды. Мен сен тіпті аяп отырмын. Әтпесе сен үйін жоқ. Рахмет, жуа берейін. Ал біз болдық. Тамағың дәмді болыпты. Ал сіздерге ас болсын. Сол үшін сенің айлығыңды көбейтіп береміз. Рахмет. Жақсы, біз болдық. Не қарап отырсың? Жу тез. Мына жерді жинастыруым керек. Жу. Мен болдым. Қоя салайын. Нервіңді қоздырмашы. Ит топас. Топас десе, топас екенсің. Қуама, топас дегеніз, өзі топас, наоборот. Ит жынды. Мырза, менімен бірге жүріңізші, өтінемін. Не болды? Жүріңізші, мен сізге бір нәрсе көрсетем. Және бөлмеңізге жүріңізші. Мен бөлмемнің не істейін деп едім. Жүріңізші, бізге бір нәрсе көрсетем. Жүр кеттік. Не көрсетейін деп едім? Тез көрсетші бол, уақытым жоқ. Камераны ашыңызшы. Мәссаған, бұл не деген бассыздық? Уже саған жауапты ғой мына екеуі. Бері келіңдер, тез екеуін. Ау, жан, не болды? Мырза, не болды? Ойбай, камерада қалыппыз ғой. Мәссаған.
сендер қуасыңдар ма или екеуің топас болып қалдыңдар ма? Бөлмеде камера бар екенін ұмытып қалдыңдар ма? Неге қызметшіге жала жабасыңдар? Жаным кешірші, қайталанбайды екінші. Бұл біз емес қой. Міне мырза, мен сізге дәлелдейін дегем. Екеуіңді ма? Шығыңдар үйден. Екеуің шығыңдар тез-тез. Топастар. Жан кешірші, қайталанбайды екінші. Өтінем мырза, кешіріңізші. Бір сенде епташамайттың баласы екенсің. Жырайды, кетем. Сау бол. Жолдай, кешір мені. Мен саған жала жаптым. Және де сені топас, сондай жаман сөздерім үшін кешірім сұраймын. Сені аналарды дұрыс болмады. Сенікі дұрыс болды. Кешір, өтінем мені. Мырза, ештен кетпейді, сіз білмей қалдыңыз ғой. Негізі сен өте әдемі қыз екенсің. Мен сені жақсы көрем. Және де мен сенімен үйленгім келеді. Не? Қойыңызшы, мен сізбен бірге бола алмаймын. Неге бола алмайсың? Сен әдемі, әрі жақсы, әрі сүйкімді қызсың. Ойланып көрейін, жарайды. Боламын. Достар, осымен қызметші деген сериал аяқталды. Ұнаса тіркеліп, лайк басып кетіңіздер. Сіздерге ұнады деп ойлаймын. Всем пока!